Бизнес үшін ең тиімді банк. Қазақстандағы банк ВТБ-ның активтері бір жылдың ішінде 54%-ға өскен. Бұл қаржы ұйымы үшін мақтанарлық көрсеткіштердің бірі. Банктің жетістіктері жайлы келесі сюжетте. Банктың активтері 2019 жылмен салыстырғанда 54%-ға, яғни 323 миллиард теңгеге дейін артқан. Осылайша таза пайда 11%-ға дейін өсті. ВТБ кредиттік қоржыны 33%-ға ал депозиттік қоржыны 89%-ға ұлғайды. Бұған қазақстандық банктер арасындағы ең жоғары кредиттік рейтингтің бірі ықпал етті. Бұл ұйым сенімділігінің жоғары деңгейін көрсетеді. В 2020 году под воздействием пандемии коллектив өткен 2020 жылғы қиындықтарға қарамастан біздің банк жақсы нәтиже көрсете алды. Қаржы ұйымы пандемия уақытында 3 бағыт бойынша жұмыс жасады. Біріншіден ішкі процестерді оңтайландырдық және шығындарды қысқарттық. Екіншіден клиенттерге де банкке де барынша тиімділік әкелетін қызметтерге басымдық бердік. Үшіншіден жаңа мобильді және икемді сату моделіне көштік. Өткен жылы банк карантин шараларын енгізуден зардап шеккен кәсіпкерлерге ерекше назар аударып, кредит бойынша төлемдерді кейінге қалдыру туралы сұраныстардың 90%-ын қанағаттандырды. ВТБ бизнеске көмек көрсетуден басқа, шағын және орта бизнесті мемлекеттік бағдарламалар аясында жеңілдетілген кредиттермен және банктің өз қаражатынан қаржыландырумен қолдайды. Благодаря индивидуальному подходу мы обеспечиваем клиентам выгодную. Бүгінде заңды тұлғалар бизнестерін дамыту үшін ВТБ банк арқылы тиімді кредит ала алады. Жылдық сыйақы мөлшерлемесі 6,1%-ді құрайды. Сондай-ақ біз бизнеске арналған басқа да банктік қызметтердің кешенін ұсынамыз. Депозиттер, кепілдіктер, овердрафттар, есеп айырылысу, кассалық қызмет көрсету, корпоративтік карталар және тағы басқалары. Сонымен қатар клиент банк қызметтерін неғұрлым көп пайдаланса, банк оған соғұрлым тиімді мөлшерлеме мелерді сынады. Банктың көптеген қызметтерін бүгінде бөлімшелерге бармай-ақ қашықтықтан пайдалануға болады. Мамандандырылған мобильді банкинг тек жеке тұлғаларға ғана емес, заңды тұлғаларға да қол жетімді. Ал жақында кәсіпкерлер банк сайтында немесе электрондық үкімет порталында шот аша алады. Ол үшін қосымшаны жүктеудің қажеті жоқ. Банктың қызметтері мен өнімдерімен толығырақ ВТБ банк кз сайтында немесе 50-50 нөмірі бойынша таныса аласыз. Дана Сәлімқызы, муниципалдық телеарна.